Елдегі мүмкіндігі шектеулі спортшылар халықаралық спартакиадаға бақ сынайды. Дүбірлі дода қысқы және жазғы ойын түрлерінен өтуі мүмкін. Тұмыдыға мүші елдердің сыртқы істер министрлері осындай шешім қабылдады. Ведомство жетекшілері Самарқанда бас қосып, ұйымның жоспарын талқылады. Өзбекстандағы тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Kazakistan'ın vice premieri Sırtkı İşler Ministri Murat Nurtulu Ortalık Azya'ya alğaşkı saparın bauırlas Özbekistan'dan bastadı. Körşüler arasındaki diplomatiyalıq baylanıstın kırsırı ek jaqtı kezdesude talqılandı. Resmi Taşkent əlemdi qaumdastıkpen tığız ıntımaqtastı ornatıp keled. Alaşıpanda ağayın aldağı 5 yılda 120 milyard doları tikeli investisiya tartuvdı gözdeydi. Спартакиада өткізу жөніндегі бастама тымыдыға мүше елдер тарапынан қолдау тапты. Жарыс шалауы келер жылы желбірейді. Одан кейін әрі 2 жыл сайын ұйымдастырылып тұрады. Әуелі мүмкіндігі шектеулі өрендер қатысады. Тараптар тымыд аясындағы әріптестікке белсенді атсалысып келеді. Ұйым жұмысын одан әрі нығайтуға, әрі кедергісіз дамытуға ортақ талпыныс бар. Биыл ұйымға Қырғызстан төрағалық етіп жатыр. Экономикалық кеңес отырысы өтіп, тәуелсіз мемлекеттің өкілдері форумда бас қосты. Тараптар тарихи мәдени құндылықты насихаттауға да басымдық беріп отыр. Сондықтан Самарқандқа келер жылы мәдени астана мәртебесі беріледі. Минск пен Гюмри болса, спорттық шаһары атануға үмітті. Самарқандтағы жиынға Молдованың өкілдері келген дегенде дерек бар, алайда олар лауазымды тұлғалар емес, сондықтан кездесудің ресми бөлігінде төбе көрсетпеді. Бұл мемлекеттің тымыдан шығу немесе шықпау жайы әзірге белгісіз. Бүгін сондай-ақ Орталық Азия Ресей форматындағы кездесуде өтті, онда тараптар әлемдік геосаясаттағы мәселелерді талқылап, күрделі ахуалды сөз еткен. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Самарқандан.